Ақтауда оқушылар арасында интеллектуалдық сайыс өтті. Білім бәйгесіне Ақтау қаласы мен Мұнайлы ауданының жоғары сынып оқушылары қатысты. Сайысқа қатысушы 10 командаға мектеп бағдарламасының сұрақтары қойылды. Сонымен қатар жастардың ойлау, көк жүрегін ұштау мақсатында логикалық тапсырмалар да берілді. Бұл ойынды ұйымдастырудағы басты себебіміз 10-11 сыныптар, яғни ОБТ-ға дайындалған уақытта тек қана ОБТ-мен ғана емес, олардың назарын басқа да бір бағытта аударып, кішкене миын шынықтыру мақсатында осы ойынды ұйымдастырып жатырмыз. Баланың логикасын дамытуға жан-жақты қабілеттер бұл жерде тек бір пән қамтылмайды, сол жері ұтымды қолданған, себебі жан-жақты логикада, математикада, басқа пәндерде толық қамтамасыз етілген. Себебі қазіргі заманның балаларына бұл керемет ойындар, себебі бұрынғы біздің кезіміздегі балалармен салыстырғанда қазіргі балалардың деңгейі өте жоғары болғандықтан бұл әлдеқайда балалар үшін қызықты ұйымдастырылған бағдарлама деп білемін.